Ірі есірткі зертханасы жойылды. Заңсыз зертхана Қарағанды қаласындағы аудандардың бірінде жұмыс істеген. Жүргізілген арнайы іс-шаралар біраз айғақ заттарды анықтады. Жүргізілген арнайы операция нәтижесінде 500 мың дозаға жуық синтетикалық есірткінің қара нарыққа шығуына тосқауыл қойылды. Осылайша қылмыстық әрекетке қаншама курьердің тартылуына нүкте қойылды. Қаладағы саяжайлардың бірінде есірткі өндіруге арналған ақ түсті ұнтақ заты бар 6 ағаш бөшке табылды. Аталған бөшкелер 39 жасар азамат жүргізген автокөлікке тиеліп, жеке тұрғын үйге жүк тасымалдау кезінде ұсталды. Үйді тінту кезінде 1 тоннадан астам прекурсор мен 10 келден астам дайын есірткі тәркіленді. Оның ішінде 6 прекурсоры бар ағаш бөшке. Құрамында психотроптық заттары болуы мүмкін. Күдікті сұйықтық салынған 35 шыны науа. Белгісіз сұйықтығы бар 33 канистр. 4 қап ұнтақ зат, сүзгілері бар 5 противогаз. Жалпы салмағы шамамен 3 келі дайын альфа есірткісі бар. 3 вакуумдық қап, есірткі заттарды өндіруге арналған жабдықтар, таразылар, ұялы телефондар, жүйелік блок және заңсыз әрекеттерге қатысы бар басқа да заттар тәркіленді. Жүргізілген арнайы операцияның нәтижесінде 500 мың дозаға жуық синтетикалық есірткін қара нарыққа шығаруына жол берілмеді. Сонымен қатар қылмыстық әрекеттерге жаңа қатысушылардың соның ішінде азаматтық тұрғындар арасынан ықтимал курьерлер тартылуына нүкте қойылды. Қылмыстық іске қатысы бар тұлға уақытша ұстау изоляторына қамалды.